қазіргі таңда ислам әлемінде деструктивті ағымдардың сойылын соғушылар біздің елімізде де бой көтерді. Деректерге сүйенсек, деструктивті діни ағымдардың жетегіне кеткендердің саны 20 мыңнан астам адамды құрайды. Жат ағымның ұстаздары кімде? Дүлмұрат Махамматов, лақап аты Әбу Мұхаммад, 2018 жылы Сауд Арабиясында ұсталып, Қазақстанға экстрадацияланып 8 жылға сотталды. Абдул Халил Абдужаппаров, лақап аты Шейх Халил, сот қаулысымен 8 жылға сотталды. Оқтам Зауырбеков, лақап аты Әбу Абдурахман, заңсыз діни миссионерлік әрекеттер үшін 4 жылға шартты жазаға кесілген. Қуаныш Башбаев, лақап аты Абдурахим Абу Ибрахим, 5 жылға бас бостандығынан айырылған. Деструктивті ағым өкілдері қандай кітаптар оқиды? Үш негіз кітабы деструктивтік тәлімнің ең басты оқулығы саналады. 4 қағида, таухид кітабы деструктивті ағымның ақида мәселесінде оқытылатын және басшылыққа алынатын басты кітап. Соттың қаулысымен аталмыш кітаптардың барлығының аудиожазбаларын тыңдауға және кітаптарды таратуға тыйым салынды. Пайғамбар намазының бейнесі кітап ислам ғұламалары тарапынан қатаң сынға ұшырап, ішіндегі кей мәселелерге қарсы бірнеше еңбектер мен дәрістер жазылған. Өздерін Құран мен сүннетті ұстанамыз деп жүрген деструктивті ағымды ұстанушылар мен классикалық сүннет мектептер арасындағы негізгі айырмашылықтар қандай? Сыртқы бейнесіндегі айырмашылықтар: еркектері үлкен қолға сақал қояды және сақалдарына күтім жасамайды. Еркектері шалбардың балақтарын қысқартып, солтитып кию керек деп санайды. Ал ислам ғұламалары тәкаппарлық ниеті бар адамның ғана етегі ұзын киім киюіне тыйым салған. Әйелдері әрдайым қара түсті хиджаб киюді дұрыс деп біледі және басым көпшілігі нихаб тағып жүреді. Бұлай киіну үрдісі біздің исламмен біте қайнасқан жергілікті әдет ғұрпымыз бен салт дәстүрімізге қайшы келеді. Теріс түсініктері: 4 мәзхабты мойындамау, Әбу Ханифа мәзхабына тіл тигізу, намаз оқымаған адамды кәпірге шығару, ислам ғұламаларын ғайбаттау, әрдайым мешіт имамдарымен сөз таластырады, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына тіл тигізеді, тариғатқа сай қазақы дәстүрлерге құрметсіздік танытады, оларды атқаруда харам деп біледі және тағы басқалар. Жат ағымның жетегінде кетпес үшін келесі нәрселерді мұқият есте сақтаңыз. Діни сұрақтарыңызды тек мешіт имамдары мен білімді теологтарға ғана қойыңыз. Ғаламтордағы діни ақпараттарда қазиислам.кз, мүслім.кз, азан.кз секілді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірлесе жұмыс жасайтын сайттардан ғана алыңыз. Діни әдебиеттерді тек арнайы рұқсаты бар сауда нүктелерінен сатып алыңыз, сондай ақ кітаптың діни сараптамадан өткеніне көз жеткізіңіз. Тек мүфтият бекіткен уағызшылардың діни дәрістерін тыңдаңыз. Сан мың жылдық үдерісті бастан кешірген ислам әлемінде болып жатқан көптеген террорлық әрекеттер мен діни алауыздықтардың дені деструктивті ағымның жетегіне кеткен жастардың себебімен туындап отыр. Аталмыш ағымның кесірлік кесапатынан сақтанайық ағай. Жат ағым жарға жығып жүрмесін.